Күнде яқшы болсын, балы теле қарашылар. Эфирде қарашай шіркет теле радиокомпаниядың нұғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Республикада Росгвардиядың күнін белгіледілер. Тоқтам сауынан Керейтафлардың айелі 6 балады өстіреділер. Черкестің педагогикалық колледжінде кеспілік сынасылар оздылар. Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Тимрезов терроршылыққа қарсы комиссиядың ейін озғарды. Мұнда бізім түрлі қоршалы бөліклердің етекшілері, қалалардың ем райондардың башылары қатнасылар. Ейінің басында елғанлар Крокус Сити Холда янларын берген адемлерді естілеріне алып, бір тақиқа атындылар. Кеңестің бас мәнесі халқ көп елатан ерді тынышлықты сақлау болады. Бөтінді республика келетан туристлердің яшауларын қоршала оқында айырым сөз бардырылды. Республикада Росгвардия түзілген күнгі бағысланып, икон байрам ұзды. Құтлау ем разылық сөздерін Росгвардияның құлықшыларына республикадың башысы Рашид Тимрезов, ем халқ енің башысы Александр Иванов айттылар. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Естелікті тақтада өздерінің кесіплік борышларын толтырып, янларын берген ердеслеріміздің атлары салынған. Олардың ақында әр қайсысы да Росгвардия түзілгенді 213 елда іс елдасылары ем еуқылары күрсініп еске аладылар. Сосы байрам күнінде республикада ем оның тысында әскершілік борышларын берік тұтатаған адамдар разылық сөздерге тиесілі болдылар. Уверен, что сотрудники управления... Росгвардияның қолқышылары әр дайымды заманында емтез арада өз ісілерін бардырғанларына шекленмемін. Республикадың яшаушыларының атыман, сізге разылығымды білдіремін. Не десе сіз, бәтіршілігіңізді, кеспілік ұсталыңызды көрсетіп, бізім тынышлықты сақлайсыз. Емтек бізім юртта туу, Саулай Ресей Федерациядың кеңлігінде. Мен Саулай бізім бөліктің қолқышыларына олардың ер кісілігі, ем солыплары үшін разылығымды білдіремін. Сіз тынышлықты жоғары дәрежеде тұтасыз. Сіздің еуқларыңызды сау болсынар. Не десе олар, сізімен бірге бұ істің ауыр үйгін көтеріп барадылар. Сосы күнде Росгвардиядың айрым құлықшыларына іс белгілері, сауғалар, разылық қатлар берілділер. Байрамның ызында Рашид Тимрезов іс орынларында янларын берген құлықшылардың тұл қатынларымен ем әйелдерімен елікті. Фарида Сидахметова, Артур Мұқсы, Михак Арайлкелян, соңғы хабарлар. Россия МЧС-ның ұшағымен мына күндерде Палестинадың яшаушыларына сабаплық юк берілген. 30 тонна юктің 25-ін Қарашай Шеркеш Республикадың яшаушылары иғанлар. Ил-76 ұшақ Минеральные воды авалиманынан Мысырдың Эль-Ариш авалиманына ел алған. Онын сабаплық юк Қызыл Айдың құлықшыларымен Газа секторына еткерлейік. Бұ үсті Россиядың президенті Владимир Путин, ем Россиядың МЧС-ның башысы Александр Куренков етекшілейділер. Сауаплық үйікті ертіміздің біз біргеміз деп аталған ямағатшылығы иған. Мұнда көп заман сақланатан тамағазық, ем бірінші ярдамға тиесілі затлар салынғанлар. Республиканың яшаушылары мынадай үйікті Палестина екінші кере еберіп тұрлар. Қарашай Шеркеш Республикадың башысы Рашид Тимрезов бұл сауаплық істе қатынасқан бәрі яшаушыларға өз разылығын білдірді. Дағыстанның Тарумов районының Вышиталовка, Ноғайлар Оас Раждин ауыл деп айтадылар. Яс яшаушысы, СВО-дың қатнасушысы Гасан Магуев мына күндерде бәтірлік орденімен сауғаланған. Сержант Гасан Магаев служил связистом в части военно-космических сил, но с началом специальной военной операции записался добровольцем. Я попадаю в 138-ю мотоцикловую бригаду, гвардейскую бригаду Каменки, пехота. Я не понимал, что это, конечно, пехота. Я привык к БКС, боевое дежурство, наблюдение за космосом. Но что такое пехота, я вообще не мог представить себе. До последнего дня, как доехал на СВО. Последний день перед тем, как заезд, нам сказали, вы, ребята, поедете на передовую помогать такой-то роте.
Машины противники будут стоять в соседней лесополосе примерно от вас метров 700. Конечно, ноги начали сразу трястись, сердце начало сильнее биться. Потом думал, я же сам захотел-то поехать. Потом я приеду в часть, что я командиру части в глаза скажу? Кому там, друзьям скажу? Они скажут, ты же сам хотел. Я думаю, если я вернусь, как бы стыдно мне самому будет, как в сердце. Я вот как герой поехал со своей части на СВО, и в итоге как трусишка обратно приехал, и как-то это не очень. Кавказский менталитет тоже сыграл. А что это кавказский менталитет? Ну, как бы сказать, раз уже пошел, зачем уже возвращаться-то? Раз уже пошел, как бы разрешил, то иди до конца. Нас начали брать в окружение. И кто-то из товарищей начал кричать, что слышны пули. Стрельба шла, начали быстрее все убирать, там, сжигать все, как бы, чтобы, ну, ничего, чтобы за собой не оставить. И там были товарищи, которых нужно было вытащить, которые вообще здесь. И, наверное, метров, наверное, 100 оставалось прям до них. У них со столкновением с ВСУ так. Я не знаю, как так получилось. Я передал своему товарищу свою сумку, спальный мешок и побежал им помогать. Я их хорошо знал и как-то нужно было им помочь. У них очень много вещей было. Пулемет, короб на 200, несколько штук. Я понимал, что сейчас можем от ЛГУ уехать и можем их оставить. Как бы. А в ночь никто никого не видит, а я увидел их. А представьте, если я подумал, что кто-то другой видел, я оставлю их и как-то потом, что я скажу потом. Я побежал за ними, я им начал помогать. Ты им помогал собирать, да. Орудие, да. Оружие? Помог просто помог взять коробы на 200, на 300. Вот, и как бы этим я облегчил им путь как бы быстрее физически. А о чем ты думал? Я был уверен, что не попадут почему-то, я не знаю. Я не знаю, почему так был уверен. Я пошел прям уверенно там прям помогать им, я не знаю почему. Вот в итоге мы уехали, наверное, ну, прям очень рядом слышны были уже прилеты от РПГ, прям, ну, метр, наверное, 100 уже осталось, меньше 100 уже. Әйелдің елінде біз Ноғай районында яшайтан көп балалар әйелер ақында хабарлаймыз. Иконхалық ауының дагер Имфатима Керейтафлардың әйелінде 6 бала өседі. Біз сосы әлемет әйелмен юқтаныстық. Дагер мен Фатима Керейтафлар ерте үйленгенір. Фатима 17 ясында болған, Дагер 20 ясында болған. Ама олар сосы адымды еткенлеріні бірде өкінмейділер. Нәсіплі әйелде 6 бала өседі. Тұңғышылары Зураб 26 ясында. Ол сөлі Москвада құлғы етеді. Екіншілері Замир 22 ясында. Амир 16 ясында. Үйді кішкен тайлар. Егізлер Асия Ман София, ем кішке ясылары Амин қалғанлар. Әйелдің атасы Дайыр, Ноғай атларды, йорғаларды асырайды. Ем бұл сүйген үсіне саулай яшауын бағыслаған. Мен Ноғай әулетпен біріншісі. Аллахтың адамымын. Атам менім Керей тұқымынан, біз сөйлі Шаваж ауыл дейміз де, Шаваж ауыл дейміз. Вот, өзі өркені сонан атам, керейтілерден. Авам қоңыратлардан, Тоқтамыстан. Қарт айым қолымды өскемін, атам авам қолымды өскемін. Қардашларымды ұзақта яшайдылар, орда бірге өскеміз, қарындасым бар. Біз өскеміз намыстың ішінде. Өстірген иконды кішкейді сыйламаға керек. Өстірген мына дүниенің үстінде болатыған әр бір зат Аллахтың өмірімен болады деп. Өскен заманымызда арамызда айтқан өзіңді бір адамды қорлыққа шығарма. Қолынан келем ярдам ет. Біз мына дүниенің адамларымыз заманымен келеді әр бір затты. Соның үшін балам мына айтқан заттарымды менім түсініп, түсіндірген затымды сен де соны балаларыңа үйретіксің. И сол заман, уақытыман деген замана келсе, орда өздерінің балаларына үйретейік. Сондай затпан өскіміз біз. Міне, өзіңнің әйеліңді қайтып түздің, қайтып міне сіздің әйеліңіз құрылды. Есіңде ме сол уақытлар, сол замандар? Әйелім, мен бір құлыққа түскенім. Әделдің тұрмек делді таңы. Оны құлығы өткен арасында ауыл-ауылды қарама жібереді.
Сон арасында айырды Агар-Лицей деген училище бар. Сөлі колледж болған, Матакаев директора. Енді кісі, сонда барамын көз бар та, бізге Аллах берген көз бар. Олағымыз бар. Ақыр түрлі қызбалар үйреді. А өзімді қызаман яспан. Сон арасында деп қараймында, мәйтім ақ ана бір ару қыз бар ятыр, әу кімі қыз екен деп. Сонда бір ескі қарт адам вахтерша бар еді. Есікте тұрған қарауы. Сонда ой қысқа ақылдан сұраймын. Кімі қыздың ау деймін. Ау ақ налы инаны қыз деп айтады. Мейтем, аша Аллах нөмірін бұйырған болса, мен ол қызбан таныс болырма дедім. Сөйті бір мұрат еттінде таныс болдық. Аллах нөмірімен. Ендігісі хавардан кететті, ол менмен ноғай тілге білмейді. Авасы абазаты, атасы ноғай. Ендігісі көбіншесі авасы тілінде жүрген атасымен, рейсте атасы басынан бізді көрісті сөйлеу заманда орыс яраулып сондай болады. Соман таныса-таныса, мен айтамын, орысша сөйлеген ноғайға келсе ноғай тілі болады. Сенде ноғай кеншік болады, Аллах айтса деп. Қозуй-қозуй, Аллахтың өмірімен олда ноғай кеншік болды. Сөйлеу заманда ноғай әдетті де, ноғай тілінді әрбір затынды өзімдікілерге мен көзінші мақтаулы болмайды. Аллахқа мақтаулы болсын дегендей болып. Сонан себеп қосағым болды никахыман. И яшау барады, сонан міне балалар кетті Аллахтың өмірімен. Үйкен ұлым 26 жасында, ол Москвада оқу оқыды. Екінші ұлымда міне 22-ге, Аллах айтса, ода оқу оқытылған медицинскийді. Енді өзінше бір зат ашып, өзіне бір зат етейін деп. Ол сөйлеп шыққан құлығымен. Оның қалғанлары, мен қартайысы біраз ауырсынады, арасында абайларды сыйлаймыз. Кезу-кезумен, бір күн абайға беремін, бір күн ана абайға барады яшамаға, қонмаға. Сөйле шаһарда, абайда, ол үшінші ұлым. Мынау шайпақ ұлым. Амин. Мынау егіз қызларымыз, Асия мен Сафия. Ошақтың келуін сақлаушысы Фатима Еркін Шахар ауылында туып өскен. Оның анасы Абаза, Қызыл Восток ауылынан. Фатимадың қыз тұқымы Бесакаева. Ол тап-таза ноғайша сөйлейді, туған юртларымен тар байланысты тұтады, әйелді балалар үйкен сүйімде өседілер. Мен байға барғама дайырге 1997 годта тойымыз болған іші. Оқуды я оқытылдым. Это Еркин Шахарский агролицей. Первое образование, второе образование дизайнер интерьера Ставропольская школа имени Юдашкина была. Сөйтіп оқытылдық. Сонда таныстық со оқуда. О милицияда құлығы өте таныт. Мен студенткамын. Со язуден соғыр. Сонын әткен мен бек яраған, дәйірді яраған, то, что он простой, ясет, тан, ясет, қайдам, сөйтіп 97-й годта байға барды, маше сонан берді яшаймыз, Аллаға шүкір. Бастеп иконолымыз Созурап, Замир, Амир, Амин, Асия, София. Аллах берген алты баламыз. Бір күн нетпейме, өкінмейме. Бір-бірімізді аңлап, бір-бірімізді поддерживать етіп. Міне, үйімізді өзіміз салдық, екеуміз. Қиындықта болған, тынышылықта болған. Мен еласам, о мені нетіп, успокаивать етіп. Мен о біраз қиланса, мен поддержка беріп, сөйтіп барады яшау. Ноғайлардың атларын асырау еңіл істі ол. Ама дайырге кішкей балалары да ярдам етеділер. Егіз қызлар да әминді атларға икон ес береділер. Дайыр сүйір ісіне яваплық панғарайды. Атлар асырауға бағысланған кітаплерді оқиды. Фарида Сидахметова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Черкестің педагогикалық колледжінде ел сайында кесіплі сынастылар озғарыладылар. Бұл олар 6-шы кере озадылар. Толсынша біздің репортажды қараңыз. Умар Хабеков атлы педагогикалық колледжді болайық кесіплерін алаяқ оқушыларды, оқытушыларды өз ісілеріне бек мұқаят болып әзірленеділер. Кесіплік сынасылар 2018 елден алып өтеділер. Ем ел сайын оқушылар әрбір яңыз атқа үйренеділер.
педколледждің ноғай тілі бойынша оқытушысы Аминат Ануаровна Карасова бек солыплы ұста. Ел сайын ол болаяқ оқташыларды бұл сынасыларға әзірлейді. 2018 жылдан бері бізде былай конкурслар озады. Бастап конкурстың аты WorldSkills деп аталыпаған еді. Сөйлі 2 жылдан бері профессионалы деп аталады. Мындай конкурста бізім оқушыларымыз өзлерінің ең ару білімлерін көрсетеділер. 2021 жылда Бергасова Милана деп ноғай қызымыз бірінші орын алды. Сөйлі бізге колледжге қайтып келген математикадан оқытушы болып сілейді. Биылғы конкурста қатынасатан қызлар үшінші курстың қызлары боладылар. Оларда енді бір еллар бар алдында өзлерін көрсетпеге. Бірінші орынды алған студентіміз всероссийский конкурсқа бармаға жол алайық. Яс адамлар алаяқ кеспілері қайдай кереклі ем мәнелі болғанын игі аңлайдылар. Соның үшін олардың оқулары да ем алған білімлері берік болмаға керегін аян сезеділер. Басланыш класстарда ем бала балаларда оқыту ем тербия беру бек яваплы іс. Недесі басланыш класстарда салынған негізбен балалар оқудың бекілеулеріне көтерілділер. Білімлендіру тармағы бір ерде тұрып болмайды. Ол өседі, түрілінеді, яңылықтар кіреді. Бүгін біздің колледжде профессионалы деп аталған регионлық сынаслар барады. Ол 18 марттан 23 мартқа дейін озаяқ. Біздің студентлердің алдына түрлі борышлар ем сынаслар салынған. Оқушылар ол сынасларға үкон яваплықпан әзірленгендер. Сынаслардың түрлелері. Бірінші дересін бір кесегін әзірлемеге ем көрсетпеге басланғыш класларда. Екінші тербиялау амаламасын озғармаға интерактив оборудованиемен пайдаланып. Үшінші класстан тұз дересін әзірлемеге ем озғармаға кереклер. Мұнда да интерактив технологиясын қолануымын. Ем сон де басқа сынасларды көп. Келектігі оқытушылар бөлімлі сұлыплы болсын деген мұратпын сосынды чемпионатлар озадылар. Менімші сосынды сынаслар бек керекті деп ойлаймын. Сынаслар бір гимадың бойынша өтеділер. Емкін сайын яс әдімдер болайық кеспілерінің сұлыпларын көрсетіп, оқытушылықтың сырларын ашадылар. Фарида Сидахметова, Ахмат Чечаев, соңғы хабарлар. Науруз айының 27-сінде Саулай дүнияда театрдың күні белгіленеді. Икон халық ауылының орта мектебінде театр кружогы екінші ел әрекетлейді. Театрдың күнінде біз кружоктың яс әрекетшілерімен таныстық. Театр кружогына 60 бала ереді. Театрдың режиссері Адлер Туркменов өзі бұл мектепті құтылған. Ем яс артистлермен икон авасылықпан құлық етеді. Сөйлі балалар тірі сахна деген сынасуға әзірленіп, Ленинградта блокада болған заманда балалар үйінің тербиеланушылары ақында спектакль саладылар. Скоро война закончится, и у нас будет праздничный обед. Из трех блюд. Первое, у нас будет суп. И сурепки! Так это ж такой вкусный суп получится! А на второе будут котлеты, котлеты. И сбой! Сбой добавят, бараньи кишки! Ух ты! Кишки добавят! Так это самые вкусные котлеты получатся! Ирбетті, кішкей балаларға мынадай ауыр темаман құлық өтпей еңіл тұл. Ама біздің балалар тарихты игі біледілер. Ем ашлықтың қайғысын өз ойынларыман көрсетпе ақ еріктен шарты салдылар. Сулейман Байысовты кеспілі актер деп ұялмай айтпа боляқ. Недесі ол бұлтыр «Испытание ауылым» деген айтылған фильмде бас роллердің бірісін ойнаған. Бүгінгі постановкада да ол кеспілік сұлыбын көрсетеді. Сулейман, міне бүгін театрының күні. Сен уже кинода да ойнағасың. Театр қайтып аңлайсың? Не затса театр? Театрды аңлаймын мен, біз көргістеміз, біз көргістеміз блокадада, заманларда зат болған, детдомовки баларды біз ойнағамыз. Орға кесек өтпек бергенлер, біз оны аңлаймыз, соны көргістеміз. На заманда қауға болмасын бізде балалар, озатларды көрмесінлер, салай заттару болсын.
Адлер Туркменов балалар мен екінші ел қолуға деді. Емс осы қысқа вақытын ішінде ол яс артистлерді көп затқа үйреткін. Сахнада балалар ерлайдыларды, елайдыларды, емкелек сынасты өзлерін ар яқтанды көрсетпе үш алсайықлар. Үзінем да бізде театрде оқып үйренді қару, ерлап үйренеміз. Біз бірбілерімізден болен не боғамыз. Юқ боғамыз. Сіз руководителіңіз, мұны башыңыз, сізге не затты үйретеді? Руководитель бізді ерлап үйретеді, стихотворениелер айтып үйретеді, ерасық. Саған не затты ярайды? Не затты етпес үйесің театрда? Мая стихотворениелер айтпай ярайды. Бүгін мен сахнада ойнатқан адамдарды байрамман барысында құттықтаймын. Бек Ару күн театр, международный театрдың, российский театрдың күні. Мен өзім Ноғай театрда да, мында Икон халықта театрда да Тандыр деген театрды біз мында еткеміз. Фатима Теміржанна директор деп шақырған, сондай құлықлар етік біз деп. Біз Ару басладық, бүгінгі күнде районда бірінші орын алды. Бізім театр, Икон халықтағы театрымыз, школьный театрымыз, біз оны бек сүйінеміз. Енді республикада Икон конкурс, живая сценада Икон конкурс болақ, сол конкурсқа біз әзірленеміз. Онда да бірінші болмаса да, біріншілердің барысы болма деп салысамыз. Тоқтамыстың балаларын бек яратамын, бек сүйемен, қайдывай Ару ойнайдылар. Ерлағанға да, ятлау айтқанға да, сахнада жүргенге де бек шалысадылар. 60 адамға жуық бала келеді біздің Тандыр деген школьный театрға. Бек Ару шалысып, бек Ару құлығы тетілер. Оны бек сүйінемен. Қалай ойлайсың? Сосы яслардан біздің мұны Ноғай театрға келек адамдар барым? Біз мұны сөйлеп, Валерий Степанович Казаков директор бізге поручение берген, бар ауылларда да, бар школларда да талантливый балаларды қарап, соларды кішкелей берді өстіріп, оқуға, театральный оқуға, училище болсын, колледж болсын, ГИТИС болсын, высшие учебные заведениялар болсын, соларға әзірлемек деп шалсамыз. Соның үшін біздің құлығымызды жүрістеміз, қайсауларда да жүріп, қарап, соларды сайлаймыз. Тоқтамыста бек көп ару балалар, мен сүйінемен өзім тоқтамыс болғаныма көре, өзім мына школда оқығаным, мен бұл школда оқығаным, и бек сүйінемен сондай ару балалар бар екені бізде. Блокадада яс иконлерді балалар да шеккен қайғыды яс театрдың қатынасушылары еріклерінен өткөрөділер. Ем олардың көрсеткен спектакльлері еш біреуді де сезімсіз қалдырмайық. Фарида Сидахметова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Бал телехарушылар, сонымен бізім соңғы хабарлар ұзына келділер. Алдыда бүгінгі күн әлі ақында білдіруді қарама боласыз. Сөмбі көкоғайының бірінде Қарашай-Шеркеш республикада күн аралы. Күндіз ауа 20 градусқа дейін жылынайық. Кешті 3 градусқа дейін салқын болайық. Черкесті ауа күндіз 18 градусқа дейін жылы болайық. Кешті 4 градусқа дейін салқын. Ноғай районында күндіз ауа 20 градусқа дейін жылы болайық. Кешті 4 градусқа дейін төмендейік.